Жыл басталғалы жүргізушілердің үрейін алып жатқан жол жүру туралы жаңа заңдағы шикіліктер полицейлерге шексіз билік беру мүмкін. Атап айтқанда балаларға арналған автоорындықты міндеттеуге келгенде. Өйткені заң қабылданғанымен әлі күнге дейін оны нақтылайтын техникалық регламент дайындалмаған. Нәтижесінде балаларды отырғызуға арналған құрылғылардың қалай жасалғаны және қолдануға қатысты қатып қалған ереже жоқ. Осыны пайдаланып автоорындықтың орнына шананы немесе жастықты пайдаланса болады деп бұрмалап жатқандар да жетерлік. Заңды қуана қабылдаған мәжіліс депутаттарының өздері аталған кемшіліктерді әкімшілік полиция өкілдерінің алдына тартқанда олар мұндай талаптардың техникалық регламентте бекітілетін білмейтін болып шыққан. Қажет болса, инспекторлар тоқтатқан көліктегі құрылғының талапқа сәйкестігін өз қалауына қарай анықтайды депті. Яғни автоорындық полицейге ұнамаса, кез келген жүргізушінің айыпты болуы мүмкін деген депутаттар осылайша жемқорлыққа жол ашамыз деп отыр. Под этим давлением сегодня водители массово скупают любые автокресла, в том числе... Айыпты болмашын жүргізушілер қазір жаппай қолға түскен құрылғыларды сатып алып жатыр, тіпті Қытайда жасылғандарында. Қытайлықтардан Қазақстан немесе Еуропаның техникалық регламенттерін елемейтінін ескерсек, онда бұл автоорындықтар балаларды қорғаудың орнына қауіпті. Ал полиция өкілдері алдағы 1-2 жыл ішінде техникалық регламенті дайындайтыны анық. Сондықтан бүгінде азаматтардың жаппай алып жатқан автоорындықтары жарамсыз болып, екі рет шығынданатынын ескеру керек.